қаланы көркейту үшін көліктер қатарын қысқартып темір тұлпар тұрақтарын азайту керек әлемге әйгілі сәулетші янгель шаһардың шырайын кіргізетін өзіндік ой пікірімен бөлісті оның тәжірибесі дүниежүзінің ірі қалаларында көп пайдаланылады I shall start by сіздердің қала көгалданған жасыл желекке оранған абаттанған екен ағаштары әдемі сая беріп тұр көшелеріңіз де кең бұл жаяу жүргінші велосипед трамвай жолдарын автокөлік қозғалысын сыйдыруға мүмкіндік береді қала келбетін өзгертетін мүмкіндіктеріңіз өте мол көлік құрылымын теңестіруге әбден болады осы ретте алматы қаласының әкімі алып шаһарда көлік кептелісін азайту мақсатында қыруар жұмыстар атқарылып жатқандығын жеткізді сондай ақ қос дөңгелекті көлікті ұтымды пайдалану ісі кеңінен насихатталып жүргендігін айтты мысалы соңғы бес жылда қалада велосипед сату алты есеге артқан оны жөндейтін шеберханалар да пайда болды алматы концепциясында жер асты темір тұлпар тұрақтары мен муниципалды қоғамдық көліктерге үлкен мән берілген из тысяч шестьсот автобусов которые ходят у нас по городу мың алты автобустың тең жартысы муниципалдар газбен жұмыс істейді бұдан өзге біз 195 жаңа троллейбус сатып алдық метрополитеннің жаңа станцияларын салудамыз қоғамдық көліктің жұмысын ретке келтірген соң кейбір көшелерді жеңіл темір тұлпарларға шектеу қойылады есесіне жаяу жүргіншімен мен велосипедшілерге кең жол ашылады алматыда соңғы жиі велосипед төмір сақтаудың бір жолы Спорттың бұл түрі қозғалыс көлігіне айналады сәулетшінің өмірлік принципі қала көлігі үшін емес оның тұрғындарына арналған сондықтан жаяу жүргіншілерге барлық жағдай жасалуы тиіс осы тұрғыда гейл мырза әлемнің ірі қалалары бастан кешіп отырған проблеманың алматыда да бар екенін айтты ол көлік қозғалысын ретке келтіріп темір тұлпарлар санын қысқарту шара соңында алматы әкімі ахметжан есемов пен сәулетші ян гейл әлемнің ірі қалаларына жүзеге асқан озық идеялардың алматыда да жүзеге асу үшін бірлесіп жұмыс істеуге уағдаласты аршын кемелжан тоқмолда құсайынов алматы телеарнасы